Саламатсыңдар ма, балалар? Қалдарың қалай? Бүгін сендермен сабағымызды ары қарай жалғастыратын боламыз. Бүгін сендермен көп кестелі деректер базасын құру деген тақырыппен танысамыз. Біз сендермен өткен сабақта бір кестелі деректер базасын құрған болатынбыз. Яғни сендермен кестені кесте режимінде және кестені конструктор режимінде құрып үйренген болатынбыз. Және кесте өрістеріне оның қасиеттерін тағайындап үйренген болатынбыз. Енді балалар, Access бағдарламасы деректер базасын құруға арналған кең көлемді, ауқымды бағдарлама программа болып табылғандықтан, бұл жерде біз бір ғана кестемен емес, бірнеше кестелермен жұмыс істеп, ол кестелерді бір-біріне байластыруымызға болады екен. Енді балалар, сендерге айтқым келетіні, бірнеше кесте құру үшін келесі шарттарды орындау керек. Мысалы үшін, бізде 2-3 кестені құрып, оларды бір-бірімен байластырғымыз келеді. Міне осындай кестелер көп кестелі деректер базасы болып табылады. Енді қандай шарттар орындалуы керек? Біріншіден, байланыстырылатын кестелер міндетті түрде бірдей өлшемді және олардың бірдей типтес өрістері болу керек дейді. Яғни бірнеше кесте болатын болса, оларда өрістердің атаулары бірдей, өрістер атаулары бірдей өрістер болу керек екен. Және де екі кестеде аксестің бір деректер базасында сақталу қажет дейді. Яғни бұл жағдайда екі немесе одан да көп кесте болатын болса, олар аксестің бір деректер базасында сақталу қажет. Қазір мен сіздерге практикалық жұмыста оны көрсеткен кезде сендерге толығырақ түсінікті болады деп ойлаймын. Мен қазір сендерге мысал ретінде көрсетемін, яғни дайын деректер базасын қазір мен сендерге көрсетемін. Сосын оның жасалу жолын сендермен біргелікте жасайтын боламыз. Келістік қой. Жалпы балалар, оқулықтағы 185-ші бетті ашсаңда, 185-ші бетте бізде бірінші кесте тұр. Яғни компьютер бөлшектері және оны жеткізушілер деген кесте тұр. Қарадыңдар, бұл жерде қандай өрістер бар? Қатар саны бар. Біздің жағдайда ID, атауы, сипаты, фирма атауы, адресі, бағасы деген өрістер бар. Енді балалар, сонымен қатар, одан басқа 186-ші бетті ашсаңдар, екінші кестені көресіңдер. Екінші кестеде бөлшектер кестесі деп аталады. Сонымен қатар, үшінші кестені көресіңдер, ол жеткізуші кестесі деп аталады. Және 188-ші беттегі төртінші кестеге көңіл бөлеміз, яғни бұл жерде баға кестесі деп аталады. Енді бұл жерде қандай өріс, бірдей өріс атауларын көріп тұрсыңдар. Яғни осы кестелердің арасында байланыс бар ма? Бірінші кестеде көріп отқандарындай атауы деген өріс бар, е, балалар? Екінші кестеде де атауы деген өріс бар. Бірінші кестеде сипаты деген өріс бар, екінші кестеде сипаты деген өріс бар. Сонымен қатар, бірінші кестеде фирма атауы деген өріс бар, үшінші кестеде де фирма атауы деген өріс бар. Бірінші кестеде адресі деген өріс бар, үшінші кестеде де адресі деген өріс бар. Сонымен қатар, бағасы деген өріс бірінші кестеде бар, және де төртінші кестеде баға деген өріс бар. Яғни балалар, жаңағы біздің айтқан шартқа сәйкес келеме, байланыстырылатын кестелер міндетті түрде бірдей болу керек, және сол өрістердің атауы әртүрлі болуы тиіс дейді, атауы әртүрлі болуы тиіс дейді. Енді балалар, ары қарай қарап отырсақ, қазір біз сендермен бірінші кестемізге қайтып келеміз. Бірінші кестемізде көріп отырғандарында атауы, сипаты, фирма атауы, адресі, бағасы деген өріс атаулары бар. Енді біз бұл жерде, оқулықта көріп отырғандай, үлкен бір кестені ұсақ үш кестеге бөлген. Екінші кестеде бөлшектердің атауын қараласыңдар.
Үшінші кестеде фирманың атауын көре аласыңдар. Төртінші кестеде бағаны көре аласыңдар. Енді бұл жерде Access бағдарламасында негізінде балалар бір кестені бірнеше кестелермен байланыстыруға болады. Мысалы үшін атауы деген кезде біз оны қолмен енгізіп отырмай, біз қазір бір кестені екінші кестемен байланыстырдық. Яғни біздің жағдайда бірінші кестені екінші кестемен байланыстырдық. Бірінші кестедегі атауы деген өрісті екінші кестедегі атауы деген өріспен байланыстырдық. Мінекей балалар, қараймыз. Атауы. Тапсырма қараңдар. Жүйелі блок. Сипаты. Пентиум. Фирма атауы. Фирма 1. Адресі. Мәселен қараңдар оқулыққа. Адрес 1. Бағасы 100 000. Яғни көріп отырғандарындай балар, мен бұл жерде қолмен енгізіп отырған жоқпын. Бұл жерде мен дайын шығып отырған созылмалы менюден таңдап тауып алып, таңдап отырмын. Біз сендермен бүгін негізгі сабағымыздың негізгі мақсаты балар, бір кестені бірнеше кестелермен осылай байланыстыру болып табылады. Яғни біз мәліметті қолмен жазып отырмай, керекті кестеден сұрап алуымызға болады екен. Келіңдер, балалар, сендермен осы тапсырманы біргелікте орындайтын боламыз. Яғни сендермен қазір мысал ретінде кестені екінші кестемен байланыстыруға тоқталғым келіп отыр. Жақсы, жаңадан Access бағдарламасын ашып аламыз. Access бағдарламасын ашып алдық. Жаңа деректер базасын құрамыз. Айталық. Компьютер жеткізушілері. Кешіріңдер, менде орысша бір құрам екен. Жеткізушілері. Жасаймыз. Неке бізде жаңа кесте пайда болды. Е, балалар. Келіңдер, енді сендермен жылдам-жылдам ұсақ кестені дайындап жіберейік. Яғни ол үшін біз қазір сендермен екінші кестені дайындаймыз. Екінші кестені дайындау үшін бізде қазір бұл кесте режимінде ашылып тұр. Біз бұны конструктор режимінде ашып аламыз. Және бұл жерге бөлшектер деген атау береміз. Бөлшектер. Не бізде конструктор режимінде ашылды. Енді бұл жерге бірінші бізде не тұр? Бөлшектер коды тұр. Бөлшектер коды. Оны біз текстовый жасаймыз, мәтіндік жасаймыз. Сосын атауы, ол да текст болады, және сипаты, ол да текстовый болады, я қасиеті. Жақсы, VIF, яғни біз бұны қазір кесте режимінде ашып аламыз. Міне, кесте режимінде аштық, енді терев атпейік. Оқулықтағы берілген тапсырманы тереміз. B2, B3 деп код беріп отыр. Атауы деген жерге жазамыз. Жүйелік блок. Монитор. Пернетақта. Пернетақта. Тентур. Неке жаздық. Сипаты. Жүйелік блок. Пентиум. Монитор. Кешіңдер, 15 дюймдық монитор болсын. Перне тақтамыз 104 пернел. 104 пернел болсын. Және түнтігіп 3 батырмалы болсын. Неке бізде қазір сендермен бірінші бөлшектер деген кестеміз пайда болды. Енді қазір сендермен екінші тоқталады, екінші шартқа тоқталады. Екі кестеде, екі немесе одан да көп кестеде Access-тің бір деректер базасында сақталуы қажет дейді. Яғни бұл жерде компьютер жеткізушілері деген файл мен барлық кестелер сақталуы керек дейді балалар. Бізде қазір мінекей кесте өрісіне қарасаңдар бір ғана кесте бар. Енді сендермен бір ғана атаумен бірнеше кесте сақталуымыз үшін біз қазір кестені кірістіреміз.
кірістіру батырмасын басып, неке кестені кірістіріп көріп отырсандар, бізде қазір екінші кесте пайда болды. Міне, біздің жаңа сақтаған бөлшектер деген кестеміз, біздің екінші кестеміз. Бұл жерде бізде жеткізуші кестесін құруымыз керек балы. Ол үшін біз қайтадан конструктор режиміне кіреміз де, бұл кестеге жеткізуші деп ат береміз. Неке бізге жеткізуші кестесі ашылды. Енді бұл жерде ID-дің орнына жеткізушілер коды дейміз. Бұл жерде де счетчик болмайды, текстовый болады. Сосын бізге керек атауы, сосын керек бізге адресі. Барлығы текстовый болады. Конструкт кесте режимінде ашып аламыз. Неке бізге ашылды. Үлкейтіп алсаңдар болады. Өрістерді. Неке. Енді жазамыз. Жеткізуші 1, жеткізуші 2. Атауы. 21, 22. Адрес неде? Адрес 1. Басқа да нақты адрестер жаза беруге болады балар. Енді біз мысал ретінде осылай жазамыз. Не бізде қазір бөлшектер деген кесте пайда болды, және жеткізуші деген кесте пайда болды. Енді сендермен қазір біз 3-ші, 4-ші кестені құрамыз. Бұл жерде баға деген кестені құрамыз. Ол үшін тағы да кірістіруге кіріп, жаңа кесте құрып алдық. Неке көргендерінде оны конструктор режимінде ашамын да баға деп ат беремін. Окей. Енді бізде қалай болып тұр бұл жерде? Баға коды. Енді баға коды солай счетчик болып қала берсін. Енді екінші, осы жерде балалар біз қазір бөлшектер коды және жеткізушілер коды деген екі өріс қай кестеде бар осындай атаумен? Екінші кестеде бар, иә? Яғни бөлшектер деген кестеде бар. Бөлшектер коды және жеткізушілер коды, жеткізуші деген кестеде бар. Міне осы жерде сендермен қазір орын мастер постановкты қолданамыз. Мастер постановктың қазақшасы орналастыру шебері, иә? Мастер постановок бұл жерде үлкен рөл атқарады. Осы жерде бізде қазір баға кодын жаздық, енді бөлшектер коды. Бөлшектер коды. Енді мына жерге мұқият қараңыздар. Типін біз мастер постановокты таңдаймыз. Next, яғни келесі дейміз. Бізде бөлшектер коды қай таблицада, қай кестеде бар? Бізде қазір екі кесте бар ғой балалар. Үш кесте, бірақ біз қазір екі кестені пайдалана аламыз. Бөлшектердегі кестені таңдаймыз. Бөлшектер коды. Келесі. Қайсы өрісі керек бізге оның? Әрине, атауы деген өріс керек. Атауын таңдаймын. Өткіземін. Мұны жаққа, яғни екінші баға кестесімен байланыстырғым келіп отыр. Next, яғни мына сөздер түседі дейді. Тұра тұрыңдар балалар. Бұл жерде бізде next бөлшектерден атауы емес, бөлшектер кодының өзі керек бізге. Next, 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 finish. Yes, болды. Yeah. Бөлшектер коды, енді жеткізушілер коды. Жеткізушілер коды. Бұл жерде де мастер постановок таңдаймыз. Келесі жеткізуші кодын таңдаймын да, бұл жерден жеткізушілер коды керек маған. Next. Келесі. Міне, мыналар шығады бізге қажеті. Бітті. Финиш. Окей. Енді мен кесте режиміне өтемін. Баға коды счетчик болып тұра береді. Бөлшектер коды деген жерге қараңыздар. Неке бізде мынадай меню ашылды. Енді таңдай береміз. Д1, Ж1. Кешіріңдер, бір кестені қосып жіберейік. Өрісті, баға өрісін қосамыз да, бұл жерге number береміз. Яғни сан береміз. Иә. Неке баға қосылды и және осы жерге бағасын жазамыз. 100 мың. Келесі. Енді екінші жеткізушіге бағасы 90 мың.
толтырып аламыз жылдам жылдам. Созылмалы менюден. Енді жылдам жылдам жеткізуші бар, жеткізуші екі, жеткізуші бар, жеткізуші екі. Бұл бағасын жазшамыз. 50 мың, 60 мың, 4500, 4 мың, 600, 550 дейді. Жақсы. Енді балар бізде қазір бөлшектер деген бөлшектер кестеміз бар, жеткізуші кестеміз бар және баға кестеміз бар. Енді осы кестелерге сүйене отырып, біз сендермен бірінші кесте, яғни 185-ші беттегі кестені құрамыз. Неке бізге соңғы кестеміз құрылып жатыр және оған біз компьютер бөлшектері деген ат береміз. Иә, батырмасын басамыз. Енді бізде ашып аламыз конструкт режимінде. Қатар саны, яғни код болып қала берсе. Екіншісі, ID болып қала берсін. Содан кейін бізге керек атауы, сипаты, фирма атауы, адресі, бағасы. Осындай көрсеттер қажет болады. Бағасы деген жерге. Енді барлығын сендермен мастер пакеттен алып қолданатын боламыз. Енді сендермен қазір компьютер бөлшектері деген кестеге мастер пакеттен алып пайдаланып, 2-ші, 3-ші, 4-ші кестелерді байланыстыратын боламыз. Енді бірінші кестеде қарап отырсаңдар, атауы деген өрісті. Өріс бізге екінші кестедегі бөлшектер кестесіндегі атауымен сәйкес келіп тұр. Сондықтан бұл жерде біз мастер пакеттен таңдаймыз. Сосын бізге қажетті бөлшектер деген кестені таңдаймыз. Мінекей бізде үш кесте тұр. Бөлшектер деген кестені таңдаймыз. Және ол жерден біз атауы деген өрісті таңдап өткіземіз. Келесі батырмасын басып, жұмысты аяқтаймыз. Келесі сипаты тура солай. Мастер постановты таңдаймыз. Сипаты да біздегі бөлшектер кестесіндегі сипаты деген өріспен сәйкес келеді. Сондықтан сипатын таңдаймыз. Енді келесі фирма атауы дегенге қарап отырсаңыздар. Фирма атауы деген өріс біздегі жеткізуші деген кестедегі атауымен сәйкес келіп тұр. Өрістің атаулары. Мастер постановты таңдаймыз. Жеткізуші деген батырма кестені таңдап, атауы дегенді таңдаймыз. Өткіземіз де келесі, келесі. Мастер постановты қойдық. Адресі де тура солай. Жеткізуші кестесіндегі адресі атауымен, өріс атауымен сәйкес келеді. Ал енді бағасын қай кестемен байланыстырамыз? Дұрыс айтасыңдар, бағасын баға деген кестемен сәйкес байланыстырамыз. Бағасы қай баға деген кестені таңдаймыз және ол жерде баға деген өрісті өткіземіз. Келесі. Енді сендермен біз осы кестені кесте режимінде ашамыз. Неке баға қарап отырсаңдар, біз қазір кестені кесте режимінде ашып, жылдан жылдан толтырамыз. Біз енді қолмен жазып отырмаймыз. Біз не істедік? Жеткізуші, баға және бөлшектер деген кестелерден тартып аламыз. Желі блок, сипаты Pentium, фирма атауы бірінші фирма, адресі бірінші адрес, бағасы 100 000 теңге. Екінші, тура солай, желі блок, Pentium, кешіріңдер, Pentium, екінші фирма, екінші адрес, құны 90 000. Үшінші, монитор, 15 дюймдық монитор, бірінші фирма, адресі 1, бағасы 50 000 теңге. Міне балалар, көріп отырғандарындай ары қарай осылай толықтыра беруімізге болады екен. Сонда сендермен бүгін біз не үйрендік? Яғни біз сендермен көп кестелі деректер базасын құруды үйрендік. Яғни біз сендермен бірінші жеке-жеке кестелерді құрып, толтырып алдық, қарап отырсаңдар. Сосын
ең үлкен базаға, яғни мына компьютер бөлшектері деген кесте, бұл база болып табылады, базаға кірістірдік. Біз бұл жерде мастер подстанов деген қасиетін таңдау арқылы кірістірдік. Енді сендермен балалар, схема данныйға қараймыз. Яғни бұл жерде данныйларды, берілгендерді бір-бірімен қалай байланыстырғандарын көруімізге болады екен. Міне балалар, қарап отырсақ, қалай түсініктірек болады? Міне көріп отырсаңдар, кестелер бір-бірімен қалай байланысқан. Міне, қараңыздар, бізде жалпы неше кесте бар еді? 4 кестеміз бар, солай емес пе? Және ол кестелер бір-бірімен байланысқан. Компьютер бөлшектері деген кестенің сипаты деген өріс, бөлшектердің бөлшектер коды деген өріспен байланысты. Яғни мінекей мынау схема данных, яғни балалар осы схема арқылы біз кестелердің бір-бірімен қалай байланысқандығын көрдік. Егер де біз мастер постановты пайдаланбаған жағдайда бұл схема құрылмаған болар еді. Яғни бұл схема қай кезде құрылады? Бұл схема сен бір кестені бірнеше кестелермен байланыстырған жағдайда бағдарлама Access-тің өзі автоматты түрде схема данныйды бізге сызып көрсетіп береді. Сонымен балалар, бүгінгі сендерге көрсетемін деген, таныстырамын деген жаңа тақырыбымыз осы болатын. Үйге тапсырма сендерге бергім келіп отыр. Үйге тапсырма, берілген сұрақтарға жауап жазамыз. Ал енді практикалық жұмыс орындауға мүмкіндігі бар оқушылар, яғни компьютері бар оқушылар, 188-ші беттегі тапсырмалар деген тапсырма бар. Яғни практикалық жұмыс бар. Міне осы тапсырманы компьютерде орындап, маған видеоға түсіріп жіберулеріңді сұраймын. Жақсы балалар, сау болыңдар, мен сіздерден кері байланыс күтемін.